Hoş geldiniz dostlar. Bugün biz demde yet ben kartop pirogunu dayındayımız. Kamırda dayındaudan bastayık. Sudan keyin yet ben kartopta dayındayımız. Olardı kesip, nağız aspazıq şedevirde jasayımız. Ol demde pirogtan kizin kizigimin kalay rısalatını kuretin bolasız. Jana resepterde jiberip alma uşun razıldı mutbağınız. Pirogumuzga demde kamır rısaudan bastayık. Biz salmasını dayındağınca azap tınığadı. Енді барлық ингредиенттерді біркелкі етіп, құрылымды жасау үшін қамырымызды жақсылап араластыру маңызды. Қасықпен немесе қолыңызбен тегіс болғанша араластырамыз. Дәмді пирог жасауға дайын. Енді қамырды араластыру үшін қолыңызды пайдалану қадамына өтіңіз. Қолдарыңыздың жұмыс беті біркелкі және жұмсақ қамырды жасауға көмектеседі. Тегіс және пішімге оңай болғанша илеуді жалғастырамыз. Илеп болғаннан кейін бетін пакетпен жауып қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Алдын ала туралған картоп пен жуаны саламыз. Және фаршты да саламыз. Және дәміне қарай паприка, қара бұрыш, тұз салып, үстіне кішкене су қоямыз. Және топленое масло салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Барлығын жақсылап, нығыздап араластыру керек. Енді дайын қамырды теңдей екіге бөлеміз. Енді қамырдың бір бөлігін алып, жаймен жайпастаймыз. Ұн себеміз және оқтаумен жазамыз. Қамырға қажетті қалыңдықты бере отырып, жабысып қалмас үшін бетін мезгіл-мезгіл ұнмен себуді ұмытпаңыз. Бұл процесті қамырдан қалған бөліктермен қайталаңыз. Осылайша екі қамырды да жайып дайындап қоямыз. Енді форманы сармаймен майлаймыз. Бұл жабысып қалудың алдын алуға және пісіргеннен кейін пирогтарды оңай алуға көмектеседі. Сармайды табаның бүкіл бетіне, оның ішіне қабырғаларына біркелкі жағамыз. Енді қамырдың жайылған бір бөлігін алдын ала майланған табаға абайлап саламыз. Қамыр табаның түбін және бүйірлерін біркелкі жауып тұрғанына көз жеткізу керек. Бәліштерімізді дәмді салмамен толтыруға дайын болайық. Енді дайындалған салманы қамырдың үстіне біркелкі жағамыз. Пирогтың әрбір тістегені дәмге толы болады. Осы уақытта пешті 180 градусқа қыздыртып қоямыз. Осылай салманы барлығын жайып шыққаннан кейін енді жайылған қамырдың екінші бөлігін алып, салмамызды мұқият жабамыз. Пісіру кезінде ағып кетпес үшін қамырдың шеттерін жақсы сәйкес келетініне көз жеткіземіз. Барлық шеттерін бір-біріне жабыстырып, әдемі форма келтіреміз. Бұл жерде өзіңіздің фантазияңызға байланысты. Енді жұмыртқаның сарысын пирогымыздың барлық шетіне жағып шығамыз. Енді шанышқыны пайдаланып, қамырдың үстіне өнер жасаймыз. Бұл әдемі көрініс қана беріп қоймайды, сонымен қатар пісіру процесінде будың шығуына мүмкіндік береді. Шығармашылық процестен ләззат алыңыз. Енді өнердің біріктірілген жеріне кунжут немесе максимсеңіз болады. Кунжутпен өте дәмдірік болып шығады. Осылай пирогымыз дайын болды. Енді қызып тұрған пеште 180 градуста 40-50 минут пісіріп аламыз. Міне менің пирогым дайын болды. Осы дәмді ет пен картоп пирогын жасауға бізге қосылғаныңыз үшін рахмет. Сізге қызықты және шабыттандырды деп үміттенемін. Лайк басуды, арнамызға жазылуды және сұрақтарыңызды немесе рецепт бойынша ұсыныстарыңызды пікірге қалдыруды ұмытпаңыз. Келесі жаңа видеоларда кездескенше сау болыңыздар.